бұл концертте өнер көрсетуім кішкене бір мәселе болып тұрған еді. Менің өкілдеріме осы концерттің ұйымдастыру тарапы хабарласып, бірақ адам болған соң болады, келісе алмай қалған деседі. Бірақ үй тұрғанмен Маңғыстауымның көрермендерімнің шынайы лебізбен, шынайы риясыз махаббатпен мені келеді деп үміттеніп күткендігі үшін тез арада бір-екі күн арасында келуге тырыстық. Өзімнің атымнан, өздеріңіздің аттарыңыздан менің команда өкілдерін көріп отырсыздар. Басым көпшілігі біздің адайымыздың мәртебесін күллі әлемге шарықтатып жүрген жігіттердің көбісі ол-қыздарымыз басқа өзге ұлт өкілі болса да қазақтың жартылай балалары болып келе жатыр. Бұл кісілерді рухтанып тұрып біздің адайымызды күллі әлемге танытып жүрген, барлық болмысымен, шын жүрегімен бүкіл жұмыстарын тастап ақтаулық ағайындарға сәлем беруге келген алыс жақын шетелдегі менің достарым, бауырларым,